Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен осындай тіс брошкасын жасайтын боламыз. Міне осындай өте әдемі тіс брошкасын жасаймыз. Ол үшін бізге керек заттар: жылка жіп, осындай ине, бисерге келетін ақ моншақ, түйреуіш, жылтырақ тас, біреу болса жетеді. Міне осы жеріне қоямыз, тігеміз. Картон қағазы және де фетр, цепочка керек болады. Енді тісіміздің суретін салып аламыз. Менде тісімнің ұзындығы 3,5 см, ені 5,5 см. Енді жандарын цепочкамен айналдырып тігіп шығамыз. Міне осындай болып шығу қажет. Міне мен астыңғы жағын тігіп алдым. Дәл солай екінші жағын да тігіп шығамыз. Ең алдымен фетріміздің астынан өткізіп, ол цепочканы фетрға қадайтын боламыз. Осындай тігіспен барлық жерін айналдырып шығамыз. Міне видеода көрсетілгендей тігіп шығасыздар. Және де қатты тарту қажет. Сонда біркелкі тегіс болып шығады. Тіс брошкасын тіс дәрігерлеріне сыйлағанға өте ыңғайлы және де керемет сыйлық болады. Міне барлық жерін осылай тігіп шығамыз. Енді артық жерін қиып тастаймыз. Енді осылай жүргізіп шығамыз. Дәл жаңағыдай тігіп шығамыз. Міне дәл ортасынан тігіп шығамыз. Міне дәл осылай тістің шеткі жақтарын осылай барлығын айналдырып шығамыз цепочкамен. Цепочка 30 сантиметрде жетеді.
Енді жандарын айналдырып болғаннан кейін осы жылтырақ тасымызды бекітеміз. Тісіміздің барлық жерін дәл солай цепочкамен айналдырып шықтық. Енді осы жылтырақ тасымызды осылай қадаймыз. Міне, тесігі бар тігілетін жылтыр моншақтар келеді. Ал жабыстыратын моншақтар келмейді, олар түсіп қалуы мүмкін. Сондықтан да осындайын алыңыздар. Міне, осылай қатты барлығын тігіп шығамыз. Міне, осылай тесіктермен өткізіп, фетрға қадаймыз. Бізге керекті заттарды описаниеға жазып қоямын. Дәл видеодағыдай тігесіздер. Міне осылай әдемі болды. Енді ішкі жақтарын тігетін боламыз ақ моншақтармен. Міне ең бірінші бір моншақтан тігеміз. Оны фетрімізге қадаймыз, бекітіп тігеміз. Қатты тартыңыздар, сонда мықты болады. Міне осылай ішкі жағынан тағы да бір рет өткізіп, фетріміздің ішке қарай тігеміз. Енді екі моншақтан тігеміз. Міне екі моншақ саламыз. Оны фетрға тігеміз. Енді екі моншақтың ортасынан өткізіп, сол моншақтың ішінен өткіземіз. Енді оны фетрға тігеміз. Дәл солай барлық моншақты екі-екіден тігіп шығамыз. Міне дәл солай ортасынан өткізіп, барлық солай кіргіземіз. Міне осылай бір моншақтан да кіргізсеңіз де болады, егер екі моншақ сыймаса. Бірақ екі моншақтан артық кіргізбейміз. Себебі дұрыс ұстамай қалуы мүмкін. Дұрыс тігілмеуі мүмкін. Міне дәл осылай тігіп шығасыздар. Енді екінші бөлігін тігеміз, дәл солай тігіп шығамыз. Екі моншақтан кіргізіп отырамыз.
2-2-ден алып отырамыз. Енді фетрға тігеміз. Дәл ортасынан өткізіп, екінші моншақтың ортасынан кіргізіп, фетрға қадаймыз. Оқты ұстау үшін осы моншақтардың дәл ортасынан кіргізіп, фетрге қадаймыз. Сонда моншақтарымыз тегіс әрі түзу болып шығады. Міне барлығын осылай істесеңіздер болады. Сонда біздің моншақтарымыз тегіс әрі түзу болып шығады. Міне осылай 2 моншақтан кіргізіп отырамыз. Астына кіргізіп, ортасынан шығарамыз да қайтадан астына тігеміз. Содан кейін 3-ші моншақты қайтадан кіргіземіз. Дәл осылай тісіміздің ішін барлық ақ моншақпен тігіп шығамыз. Видеода көрсетілгендей 2-2 моншақтан тігіп отырамыз. Міне менде асты дайын болды. Тегіс болып шықты. Тегіс әрі түзу. Ортасынан осылай өткізсеңіздер, түзу болып шығады. Енді үстіңгі жағына тігеміз.
міне бізде арты осындай болып шығады тігілген. міне ақ моншақтарды тігіп болып қалды. Бір келкі болды. Енді артық жерлерін қиып тастаймыз.
өзін кесу керек. Міне қиып болдық. Енді оны картонға түсіреміз. Картонға сызып аламыз. Енді 1 сантиметрдей кішірейтіп қиып аламыз. Енді оны қиып аламыз. Енді картон қағазымызды ыстық клеймен фетрға жабыстырамыз. Енді оны фетрға түсіреміз. Брошкамызды сызып аламыз. Біз осы фетрмен брошкамыздың артын қаптайтын боламыз. Енді түйреуішімізді сызып аламыз. Сол тесіктерді қиып, тесіктерден түйреуішімізді өткіземіз. Міне түйреуішімізді сол жаңағы тесіктерімізден өткізіп, енді сол фетрді брошкамызға клейлейтін боламыз. Ыстық клеймен жабыстырамыз. Міне фетрімізді жабыстырамыз. Бір келкі жабыстыру қажет. Енді артық қалған жерлерін қиып тастаймыз. Міне өстіп жандарын қиып тастаймыз. Бізде осындай өте әдемі брош шықты. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Видео ұнаса лайк басып, парақшама тіркеліп кетіңіздер.